істесең, соны орасың, атаңа не істесең, алдыңа сол келеді деген секілді нақылдар көптеген халықтарда бар. Өйткені дүние сынақ алаңы болғандықтан мұндағы ешбір сөз, іс, амал текке кетпейді деп біледі халық түсінігі. Және соған орай адам істеген ісіне қарай сыйын да, жазасын да осы дүниеде алады деген түсінік бұрыннан орныққан. Мұндай түсініктің пайда болуына әрине діннің де дін шариғатында өзіндік әсері бар. Әсіресе ислам шариғатында, соның ішінде аяттарда да, хадистерде де осы ойды нықтай түсетін көптеген мысалдар бар. Әсіресе Мұхаммед пайғамбардың өзінің бүкіл өмір баяны, өмір жолы айтқан хадистерінде бұған көп дәлелдер табуға болады. Мысалы, бірде Айша анамызбен әңгімелесіп отыр Мұхаммед пайғамбар, расында мүмин адам өзінің істеген ісі үшін, жаман істері үшін жазасын осы дүниеде қалады. Ол науқасқа шалдығады, немесе әртүрлі қиыншылықтарға ұшырайды деп айтқан екен. Сол секілді әр алуан хадистер бар. Мысалы, қайырлы сауапты істер адамды түрлі пәлелерден сақтайды деді. Аманатқа қиянат жасау несібені кемітеді деді, немесе жоқшылыққа ұрындырады деді. Расында барлық жақсылық жақсы мінезден деді, ал барлық жаманшылық жүректегі жаулық пен ұятты істерден деді. Қайырлы сауапты істер адамды түрлі пәлелерден сақтайды деді. Осындай хадистердің барлығы шынында да адамның істеген ісінің текке кетпейтінін, оның бұл дүниеде де өзіндік қайтарымы бар екенін білдіреді. Өйткені екінші бір жағынан алып қарағанда бұл істердің барлығының о дүниеде де өзіндік сұрауы болады. Ислам шариғатының өзі осы бұл дүние мен о дүние туралы ілімдерді негізгі ілімдердің бірі етіп алады. Не ексең соны орасың деп қазақта айтатын болсақ, басқа халықтарда осындай мәндес ұғымдар бар болса, Мұхаммед пайғамбардың хадисінде ад-дунья мазратул ахира, яғни дүние ақыреттің егін жайы деп айтылады. Яғни бұл да сол, бұл дүниеде не ексең ақыретте соны орасың деген сөз. Яғни бұл түсінтен аңғаратынымыздай, манағы айтылғандай, бұл дүниеде істеген іс әрекеттерің үшін сенің айналаңдағы адамдардан, басқа да тағдырдың түрлі сынақ жағдайларынан өзіңе қайтып отырады, және ол тек осы дүниемен шектелмейді, ол о дүниеде де белгілі бір сұрауы бар делінеді. Жоғарыдағы біз айтып өткен хадисте, яғни пайғамбарымыз айтқан, расында мумин өзінің жаман амалдары үшін, күнәлі істері үшін бұл дүниеде жазасын тартады дегеннің арғы жағында, егер кімде-кім о дүниеде талқыға түссе, сонда оған өкінішті болады деген сөздер кездеседі. Көптеген ғалымдар былай деп болжайды. Жалпы үлкен күнә болсын, кіші күнә болсын, ол адамның жасаған күнәсі о дүниеде ол міндетті түрде өзіне көрсетіледі. Бірақ жеңіл күнәлер үшін алла тағаланың кешірім етуі мүмкін, ал талқыға түскен жағдай, яғни бұл ауыр күнәлер болса, олар талқыға салынады, оның есебі де ауыррақ болады деген шешімге келген. Ал енді о дүниедегі мәселеге қатысты алғанда, әрине ислам ғұламалары көптеген еңбектер жазған, барлық Құран аяттары арқылы білдірілген, Алладан жеткен пайғамбарымызға уахи арқылы білдірілген барлық мәліметтерді елеп екшей отырып, сират көпірі туралы ілім, жалпы жұмақ пен тозақ туралы, о дүниедегі сұрау, махшар алаңы туралы көптеген ілімдер қалдырған, бұның барлығы ислам ғұламаларының еңбектерінде келтірілген. Осы ойлардың бәрін түйіндеп қарасақ, ол біздің қазақ айтқан бұл дүниенің о дүниеге кетпейді дегенінде негіз бар екен, екінші жағынан бұл дүниедегінің о дүниеде де сұрауы бар екендігін аңғаруға болады.